Кеш чарк құрмет көрермен қауым, 24 кезет телеарнасының тікелей эфирінде Prime Time студияда Арман Балтабайұлы. Арна тілшілері әзірлеген бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз, сонымен бүгін көретіндеріңіз. Түркістан облысында экстремистік ұйым мүшелері ұсталды. Олар шетелдік радикалды уағызшылардың дәрістерін интернет ресурстар арқылы таратқан. Семейліктер қаладағы жарық мәселесіне шағымданып отыр. Көшелерде жанбай тұрған шамдар көп. Тұрғындардың базынасына облыс әкімі жауап берді. Елімізде заманауи көшпенділерге арналған нео-намад визасы енгізілді. Жаңа виза қашықтан жұмыс істейтін шетелдік мамандарға арналған. Бұл ел экономикасы үшін несімен тиімді болмақ. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев президент Эммануэль Макронның шақыруымен бүгін Франция республикасына мемлекеттік сапармен барады. 5-ші қараша күні президент сауда экономикалық, инвестициялық және мәдени гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуға бағытталған жоғары деңгейдегі келіссөздер өткізіп, іскер топтармен кездесу жоспарланған. Жалпы Франция ел экономикасына қомақты қаржы құятын реинвесторлардың бірі. Екі жақты әріптестік жайын толығырақ әріптесім Риат Шони баяндайды. Франция Еуропалық одақтың белді әрі ықпалды мүшесі. Қазақстан экономикасына қаржы құятын ірі инвесторлардың бірі. 2005 жылдан бері француз компаниялары 18 миллиард долларға жуық инвестиция құйған. Жобалардың басым бөлігі энергетика саласында жүзеге асырылды. Франция тарапының, әсіресе Қазақстанның уранына қызығушылығы жоғары. Это развитие наших взаимоотношений в транспортной отрасли. Бізде көлік, агроөнеркәсіптік кешен, тағы уран бағытында қарым-қатынастарымыз жақсы дамып келеді. Француз экономикасы әлемдегі ең ірі экономикалардың ондығына кіреді. Бүгінде Франция технологиялық жағынан ең мықты елдердің қатарында. Әрине, бұл ынтымақтастық Қазақстан үшін де пайдалы болады. Былтыр елімізге жасаған сапар барысында Франция президенті Эммануэль Макрон көптеген мәселелер бойынша екелдің көзқарасы сәйкес келетіндігін айтқан. Ірі державалар үстемдікке қайта ұмтылған, ал кейбірінен болжауға болмайтын әрекет күткен әлемде жаңа перспективаларды ортақ етуге және бірге құруға болатын серіктестер мен достарға сене алу өте бағалы екендігін де мәлімдеген. И Казахстан, и Франция демонстрируют политическую готовность. Қазақстан мен Франция инвестициялық және экономикалық байланыстарды нығайтуға саяси тұрғыда мүдделі екендігін растап отыр. Қазіргі құбылмалы заманда біз екі орта державының маңызды мәселелердегі көзқарасы бір екендігін байқап отырмыз. Мәселен, су қауіпсіздігі жайында қос мемлекет Біріккен ұлттар ұйымы аясында саммит ұйымдастыру жайын пысықтап жатыр. Міне, осындай жаһандық мәселелерді Еуропаның ықпалды өкілі Қазақстанмен бірлесіп шешуде. Бүгінде Қазақстан мен Францияның энергетика, фармацевтика сынды салаларында бірлескен жобалары бар. Мәселен, қазір француздардың қолдауымен елде ауысылға қарсы вакцина жасау қолға алынған. Бұл жоба алдағы уақытта қазақстандық еттің шетел нарықтарына еш кедергісіз шығуына көмек болмақ. Тараптардың бұдан да бөлек маңызды жобалары бар. Қазақстан президентінің Францияға жасағалы тұрған мемлекеттік сапары екелдің әріптестік аясын кеңейтіп, барлық саладағы ынтымақтастығын арттыруға мол мүмкіндік береді. Франция Қазақстанның бай тарихы мен мәдениетін құрметтейді. Біз білім саласында да әріптестігімізді арттырып жатырмыз. Алдағы уақытта Астана мен Алматыда француз мектептерін ашу жоспарымызда бар. Жалпы Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Францияға мемлекеттік сапары арадағы екі жақты әріптестік аясын одан әрі арттыра түспек. Франция басшысы Эммануэль Макронның да арнайы шақыртуы осыны айқындай түсуде. Риат Шони, 24 кезет. Қазақстан мен Франция арасындағы саяси ынтымақтастық пен сауда экономикалық қатынастардың бүгіні мен болашағы турасындағы әңгімені студиямызбен байланысқа шығып отырған саясаттанушы Жанерке Қайратқызымен кеңірек көріп түсек. Жанерке ханым, кеш жарық, бізді жақсы естіп көріп отырсыз ба? Сәлеметсіздер ма? Иә, жақсы естіліп тұр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының Францияға сапары туралы жаңағына материалымызда айтып, оны өзіңізде естіп көрген боларсыз. Жалпы сіздің ойыңызша екі ел арасындағы қарым-қатынастың бүгіні мен болашағына қандай баға беруге болады? Олар қай бағытта өріп келе жатыр? Жалпы дипломатиялық қарым-қатынастың, сауда-саттық қарым-қатынастың, экономикалық қарым-қатынастың Қазақстан мен Франция арасындағы тарихы өте терең. 92 жылдан бері бұл тұрақты қарым-қатынас дамып келе жатыр.
Франция үшін Қазақстан Орта Азиядағы ең ірі тұрақты серіктес болып табылады. Ал енді жалпы бұл екі мемлекет арасындағы байланыс әрі қарай қалай дамиды деген сұраққа келетін болсақ, менің ойымша әрі де тереңдей түседі. Себебі жаңа да репортаж барысында әріптестер айтып өтті. Франция әсіресе мына уранға өте үлкен қызығушылық көрсетіп отыр. Себебі Францияның энергетика саласының 70%-ға жуығы бұл атом электростанцияларына тиесілі. Ал Францияға негізгі уран жеткізуші екі мемлекет болған, бұл Нигер мен Ресей Федерациясы. Олайда мына геосаяси ахуалға байланысты Ресей санкциялар арасында қалғандықтан Ресейден келетін уранға тыйым салынды. Ал Нигерде 2023 жылы көтеріліс болған еді. Сол көтерілістен кейін Францияға Нигер жаңағы сол уранды сатуға бас тартқан еді. Сол себепті бүгінде Францияға Қазақстан ең сенімді серіктес болып табылады. Өйткені біз уран өндіру бойынша екінші орында болсақ, уранның жаңағы кен орындары бойынша біз бірінші орында тұрмыз әлем бойынша. Сол себепті Франция Қазақстанды менің ойымша бұл энергетика саласындағы өзінің болашақта жаңағы сенімді тұрақты серіктес ретінде қарайды деп ойлаймын. Енді жалпы қазір бір парадигмалық өзгеріс орын алып жатыр деп айтуға болады. Мына пайдалы қазбаларға, ресурстарға байланысты. Егер бұрындары көптеген сарапшылар, эксперттер технология болмаған жағдайда ресурстың ешқандай құны жоқ деп келген болса, бүгінде мына геосаяси ахуал қазіргі қалыптасып жатқан кез келген ресурсты сұранысы бар мемлекетке сата бермейді. Мысалы, ресурсы бар мемлекеттер сұранысқа сай сата бермейтін болды. Бұл да бір саяси көзқарасқа қарай бет алып бара жатыр. Сол себепті қазірде ресурстардың құны мәні артып келе жатыр. Тек қана технология емес, технологияның ресурсқа бағынышты екенін көріп отырмыз. Осы ретте Қазақстанның екі мемлекет арасында қарым-қатынасында келіссөздер жүргізуде өзінің жаңағы басымдылығы, үстемділігі артып жатыр деп айтуға болады. Жалпы Францияның экономикасы білуімізше Еуропада Германиядан кейінгі екінші орында тұр. Негізінен оларда ауыл шаруашылығы өте жақсы дамыған екен. Сіздің ойыңызша мемлекет басшысының осы жолғы сапарында ауыл шаруашылығы саласында қандай да бір уағдаластықтарға қол жеткізу мүмкін бе? Әлбетте, менің ойымша, өйткені себебі бізде жалпы үлкен бір мақсат тұр алдымызда. 2029 жылға дейін жалпы ішкі өнімді мемлекеттің екі есеге ұлғайту, Қазақстанның жалпы ішкі өнімін. Осы орайда үлкен бір серпін бере алатын саланың бірі бұл ауыл шаруашылығы саласы. Сонымен қатар ауыл шаруашылық саласы бұл үлкен әлеуметтік мәні бар сала. Себебі біздің отандастарымыздың 42%-ға жуығы ауылды мекендерде тұрады. Сол себепті Францияның ауыл шаруашылығы саласындағы өзінің жетістіктері мол. Сол себепті Франция егер ауыл шаруашылығына нақты технологиялармен, нақты шешімдермен келетін болса, бұл саланда арттыруға үлкен әлеует бар деп ойлаймын. Бүгінгі таңда Қазақстанда ауыл шаруашылық саласы жалпы ішкі өнімнің 4.2%-ына ие болып отыр. Жаңа да әріптестер айтып өтті, қазір жаңағы вакциналар арқылы етті экспорттауға жолдар ашылады деген сияқты. Сол себепті егер нақты бір келісімдер қолға алынатын болса, Еуропа нарығы ол өте үлкен нарық, Франция арқылы бүкіл Еуропаға шығуға болады деп ойлаймын. Себебі Франция бұл Евроодаққа мүше мемлекет болғандықтан оның заңдары бүкіл Евроодақтың мемлекеттерінің заңдарымен гармонияда болады. Сол себепті егер Қазақстан Францияның заңдарымен сәйкестендірсе, өзінің жаңағы талаптарын сертификациялау, тағы да басқа мәселелерді, онда бұл нарыққа толыққанды жаңағы өзінің өнімдерін шығаруға мүмкіндік алады деп ойлаймын. Сол себепті бұл салада өзінің үлкен бір әлеуеті бар сала. Жанарке ханым, сіз энергетика саласын және ауыл шаруашылығы саласын айтып өттіңіз. Тағы да қандай салалар бойынша біздің қарым-қатынасымыз болашақта дамуы мүмкін деп ойлайсыз? Жалпы Франция мемлекеті бұл өзінің креативті индустриясымен өте танымал. Орта ғасырларда бұл әуелі сол заманның креативті индустрияның отаны болды деп айтуға болады. Тікелей бір үлкен ықпалы болды. Сол себепті бүгінде ол сала дамып келе жатыр. Үлкен мектептер, бұрыннан қалыптасқан үлкен мектептері бар. Сол себепті Қазақстан жалпы Франциямен жаңағы студенттерді оқыту, мына білім саласында, соның ішінде креативті индустрияны дамыту саласында үлкен серіктестіктерге қол жеткізіп жатыр. Сонымен қатар былтыр, мәселен, Эммануэль Макрон мырза өзі іссапармен, ресми іссапармен келген болатын бір жыл бұрын.
сол кезде де осы мәселелер көтерілген болатын. Осы Қазақстанның креативті индустриясын көтеруге, бұны үлкен жаһандық нарыққа шығаруға, үлкен танымалдылыққа ие болуға Франция өзінің септігін көрсетуге, өзінің жаңағы технологиялармен, өзінің білімімен, біліктілігімен бөлісуге дайын деген мәселелер көтерілген болатын. Және сол сапардан кейін біршама Қазақстанның мәдениет саласының жаңағы қызметкерлері Францияға барып тағылымдамадан өткен болатын. Сол себепті бұл салада өте үлкен бір қазір сұранысқа ие сала, қарқынды дамып келе жатқан сала. Францияның бұл салада өзінің тәжірибесі мол. Сол себепті бұл жерде де үлкен біріккен жобаларды іске асыруға болады деп ойлаймын. Я Жанерке ханым, өкінішке орай эфирдің уақыты шектеулі. Бізбен хабарласып, өзіңіздің пікіріңізді айтқаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз. Рахмет. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Қазақстан мен Қытай арасындағы алыс-берісті былтырғы 41 миллиард ақш доллары деңгейіндегі тарихи рекордтан екі есе арттыру. Қос елдің үкіметі бұған дейін осындай уағдаластыққа келген еді. Қытай Халық Республикасына жұмыс сапарымен барған премьер-министр осы уағдаластықтарды жүзеге асыру жолын талқылады. Олжас Бектенов Қазақстан-Қытай инвестициялық дөңгелек үстеліне қатысты. Оған металлургия, энергетика, машина жасау, фармацевтика және басқа да салалар бойынша Қытайдың белді компания басшылары жиылды. Нәтижесінде жалпы сомасы 2,5 миллиард ақш доллары болатын 8 коммерциялық келісімге қол қойылды. Сондай-ақ үкімет басшысы Чжан Цзянь ғылыми қаласының роботтар алқабында болып, қытайлық робототехника индустриясының соңғы жетістіктерімен танысты. Мұнда күнделікті тұрмысқа қолданылатын құлтемірдің сан түрі ұсынылған. Сонымен қатар қазақстандық тарапқа ақылды әрі қауіпсіз қала жобаларының жаңа шешімдерімен жабдықтары таныстырылды. Олжас Бектенов роботтар алқабының тәжірибесін жіті зерттеп, елімізде енгізу мақсатында Қытай тарапымен осы бағыттағы әріптестікті жолға қоюды тапсырды. Наша задача сделать так. Біздің мақсатымыз Қазақстанға әлемнің жетекші компанияларын әкелу, елімізде қосымша құны бар тауарларды өндіру жоғары маңызға ие. Бұл кешендерде еліміздің азаматтары жұмыс істейді, жаңа технологияларды игеріп, тәжірибе жинақтайды. Қытай тарапынан Қазақстанда өндірілетін органикалық және экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімдеріне сұраныс жылдан жылға артып келеді. Мәселен, биылғы 9 айдың қорытындысы бойынша агроөнеркәсіп саласындағы өзара сауда айналымы 5,8% артқан. Қос елдің сауда экономикалық ынтымақтастығын дамыту мәселелері Қазақстан премьер-министрі Олжас Бектенов пен Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Цянның кездесуінде талқыланды. Тараптар қазақстандық өсімдік және мал шаруашылығы өнімдерінің экспортын кеңейту жолын пысықтады. Сондай-ақ дәнді дақыл өндіретін отандық кәсіпорындарды Қытай нарығында аккредиттеу мәселесі тілге тиек етілді. Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Цян Қазақ-Қытай стратегиялық әріптестігін тереңдету бойынша екі елдің көшбасшылары ұстанған бағытты одан әрі жалғастыруға ниетті екенін атап өтті. Келіссөздер нәтижесінде бірқатар құжатқа қол қойылды. Биыл 42 қазан айларында темір жолмен 2,2 миллион тонна астық тасымалданды. Бұл өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда 42% артық. Бұл туралы бүгін үкіметте егін жинау науқаны жөніндегі жедел штаб отырысында айтылды. Жиында элеваторлардың дәнді дақылдарды қабылдау және экспортқа жөнелту барысы қаралды. Бүгінде дәнді және бұршақ дақылдарын жинау 99,8% аяқталды. Орта есеппен 1 гектардан 16 центнер астық жиналған. Қазірдің өзінде 2,4 миллион гектар майлы дақылдар жиналды. Ресей арқылы тасымалдау шектеусіз жүреді. Қазақстандық астықтың Ресей Федерациясына экспорты 2 ай ішінде 43 мың тоннаны құрады. Ал Ресей арқылы транзитпен тасымалдау көлемі 104 мың тоннаға жеткен. Ақтау порты арқылы Иран бағытында 42 қазан айларында 249 мың тонна астық жөнелтілген. Ауыл шаруашылығы тақырыбын одан әрі өрбітсек, дақыл өсіріп, талай елді жарылқағымыз келгенмен сырттан да алатын тауар аз емес. Ал импорттың көлемін азайтып, ел экономикасын дамыту үшін ауыл шаруашылығы саласында жан бітіру маңызды. Мәселен, тұқым импорты осыдан 6 жыл бұрын 57 мың тоннаны құраса, биыл 270 мың тоннаға жеткен. Аграрлық саладағы шешілмей келе жатқан түйткілдер туралы әріптесім Дилнас Тұрғазиева жалғастырады. Дилнас, к
кеш жарык. Жарык. Я, сону мен тухум шаруашылыгын мемлекет тарапынан субсидиялау, субсидиялаудын кемшин тустары бираз баршылык. Осы олқылықтарды реттеу үшін қазір қандай жобалар қолға алынып жатыр? Я, биылғы жылы тұқым шаруашылығын реформалауға мемлекет тарапынан баса көңіл бөлінбек. Алдағы 3 жылда дақылдардың 108 жаңа сорты мен будандарын жасау және ғылыми орталықтармен бірлескен жұмысты қолға қою жоспарланып отыр. Жыл сайын ел аумағында ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіру үшін 23,3 миллион гектар алқапқа 2,4 миллион тонна тұқым керек. Бүгінде тұқым қажеттілігінің 400 мың тоннасы аттестатталған өндірушілер арқылы 260 мыңы импорт есебінен және қалған 1,174 миллион тоннасы отандық ауыл шаруашылығы өндірісі қамтып отыр. Салаға субсидия тиісті мөлшерде бөлінбегендіктен жыл сайын 4-5 миллиард теңге көлемінде қаржы тапшылығы пайда болады. Мұны министрлік өкілдері де растап отыр. Былтыр субсидия мөлшері 25-тен 50%-ға дейін ұлғайтылған, алайда мәселе әлі күнге дейін шешімін таппады. Ауыл шаруашылығы вице-министрі саладағы негізгі түйткілдерге тоқталды. Біріншіден бұл тұқым импортының жылдан жылға өсуі, егер 2018 жылы 57 мың тоннаны құрайтын болса, қазіргі таңда бұл 270 мың тоннаға дейін жетіп отыр. Тұқым шаруашылығын субсидиялау бағдарламасын қаржыландырудың жетілмегендігі және жеткіліксіз көлемі бұл да біздің негізгі проблема мәселелерінің бірі болып отыр. Сонымен қатар тұқым шаруашылығы субъектілер қызметінің ашықтығының болмауы. 2028 жылға дейін отандық селекция тұқымының үлесін 78%-ға дейін арттыру қолға алынған. Кешенді жоспарды жүзеге асыруда жұмсалатын жалпы шығын көлемі 63,4 миллиард теңгені құрайды. Қазақстан аумағы 200 миллион гектардан астам ауыл шаруашылығы алқабымен әлемде 6-шы орында тұр. Оның ішінде егістік жерлер 35 миллион гектар, тыңайған жерлер 13 миллион гектар. Импортты айттық, енді экспортқа ойысайық. Қазіргі уақытта отандық өнім әлемнің 80-нен астам еліне экспортталады. Қазақстан құны 19,5 миллион болатын ауыл шаруашылық өнімін сыртқа шығарады. Қазір бұл бағытта азық-түлік корпорациясы Өзбекстан, Қырғызстан, Қытай елдерімен келісімшартқа қол қойды. Жалпы елде отандық өнімдерді шетел нарығынан шығару бағытында кешенді жұмыстар жүріп жатыр. Мәселен, бір ғана Иранға 150 мың тонна арпа жіберілген, ал 10 айда шаруалар 2 миллион тоннадан астам астық сатқан. Бұл былтырмен салыстырғанда 40%-ға көп. Қазақстан шетелдік инвесторлардың қатысуымен агроөнеркәсіп кешенінде 5 миллиард доллардың жобаларын іске асырады. Бұл туралы шетелдік инвесторлар кеңесінің 36-шы пленарлық отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Мал шаруашылығындағы статистикалық деректерге тоқтала кетсек. Жалпы экспорттық өнімнің жалпы көлемі 3 миллион 173 мың теңгені құрайды. Жыл басынан бері елде 1 миллион 147 мың тонна мал мен құс сойылған. 2 миллион 477 мың тонна сиыр сүті және 2 миллион 977 мың дана жұмыртқа шығарылған. Қытайлық инвесторлар Қазақстанда дәнді дақылдарды терең өңдеу жобаларын қолға алды. Тың бастаманы жүзеге асыру үшін өңірлерде арнайы кәсіпорындар салынады. Әсіресе жүгеріден жасалған тиамулин мен тағам қоспаларын өндірісіне ерекше назар аударылады. Одна из компаний, которая занимается... Бұл мал шаруашылығында қолданылатын танымал дәрі. Кейіннен өнімді әлемдік нарыққа, оның ішінде Қытайға экспорттау жоспарлануда. Оған қоса біз астықты терең өңдеумен айналысатын компаниямен де келістік. Мекеме басшылығы Ақмола облысында түрлі тағамдық қоспалар шығаратын кәсіпорын салуды көздеп отыр. Инвестиция сомасын Қытай тарапы 650 миллион доллар көлемінде бағалады. Былтыр тамақ өндірісінің негізгі капиталына салынған инвестиция көлемі 3,9%-ға өсіп, 151 миллиард теңгеге жеткен еді. Ал мал шаруашылығының өнімі 187 миллион доллардан асқан. Әрине, жаман көрсеткіш емес, бірақ оны екі есеге көбейтуге болады дейді мамандар. Я, ауыл шаруашылығында атқарар шаруа шаш етектен, салада қордаланған мәселе жетерлік. Біз бүгін түйткілдің тек бір тармағына тоқталдық. Ауыл шаруашылығына қатысты тақырыпта мен бүгін айтарым осы, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет шолуыңызға. Біз хабарымызда одан әрі жалғастырайық. Елде қашықтан жұмыс істейтін шетелдік туристер үшін неономат виза енгізілді. Ол бағдарламалау, маркетинг, қаржы, консалтинг, дизайн және электронды сауда сынды салаларда еңбек етіп жүрген азаматтарға арналған. Тың бастама мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен қолға алынды. Жаңа визалық режим әлемнің 50-ден аса елінде бар. Неономат визасын алу үшін шетелдік Қазақстаннан тыс жерде тұрақты кірісінің бар екенін дәлелдеу керек.
табысы айына 3000 доллардан кем болмауы шарт. Сонда шетелдіктің медициналық сақтандыруы және сотталмағаны туралы анықтамасы болуы тиіс. Неономат визасы оларға Қазақстанның мәдениеті мен тұрмысын жақынырақ тануға мүмкіндік береді. Визаны жылына 500 адам алады деген болжам бар. Нәтижесінде экономикаға шамамен 3,6 миллиард теңге түсу мүмкін. Ал шетелдіктердің елімізде жұмыс істеуі отандық еңбек нарығына әсер етпейді. Дәл осы тақырыпты одан әрі жалғастырсақ, ол үшін бізбен қазір тікелей байланысқа шығып отырған Қазақ туризм ұлттық компаниясының акционерлік қоғамы басқарма төрағасының орынбасары Даниил Сержанұлымен әңгімелессек. Даниил Мырза, кеш жарық, бізді жақсы естіп көріп отырсыз ба? Кеш жарық, иә, жақсы естіп көріп отырмын. Иә, Даниил Мырза, мына өзге елдермен салыстырғанда қазақстандық неономат визасының артықшылықтары қандай деп ойлайсыз? Жалпы бұл барлық әлемде жаңа бір құбылыс деп айтса болады. Себебі қазірге дейін 50 шақты ғана мемлекет бұны өзінің қолданыс аясына енгізген. Олардың арасында көбінесе бұл дамыған туристік бағыттар, мысалға айтсақ, оның ішінде Түркия бар, Грузия бар, және осы бәріміз білетін Таиланд сияқты негізгі туристік бағыттар бар. Қазақстанның осы 50 мемлекеттердің қатарына қосылуы бұл үлкен бір жетістік деп санаймыз. Себебі қазіргі күннің өзінде біз білетін заманауи көшпенділердің саны 35 миллионға жеткен екен. Алдағы 10 жылдықта олардың саны тағы 50 миллионға дейін өседі деген болжам бар. Яғни бұл үлкен аудитория. Онымен қоймай, олар жалпы тек қана бір қысқа уақытқа келмейді. Бұл бір жылға дейін мысалы бір мемлекетке келіп, сол жақта тұрып, осы елге пайда әкеледі. Сол жағынан тиімді бір құбылыс болып тұр. Себебі қазір туризмде мынандай бір жақсы тенденция бар. Ол жалпы slow туризм дейді, яғни баяу туризм деп айтсақ болады. Адамдар кейбір жерлерге келіп, ол бір апта ішінде тез-тез қарап өтіп шығу емес, бір айлап қалып, жылдың ішінде қалып, сол жерге жақсылап тұрып танысып, онымен сол жерге тұру мақсатымен келетіндердің саны артып келе жатқан екен. Дәл сондай адамдарға арналған виза түрі және осы арқылы біз жаңа туристердің сегментін тартамыз ба деген ниет бар. Мына жалпы бұл виза шетелдік туристерді қалай қызықтыра алады деп ойлайсыз нақтырақ? Енді жаңағы 35 миллион адамға, аудиторияға бұндай виза ұсынып отырған 50 ғана мемлекет. Олардың көбінесе енді көбі дерлік, олар айтқан кезде барлығына танымал туристік бағыттар. Қазақстан өзіне бір жаңа бағыт ретінде ерекше бір көңіл аудартатынына сенімдімін. Бұл біріншіден. Екіншіден, Астана және Алматы сияқты қалаларымыз жалпы дүниежүзілік осындай көшпенділерге қызықты топ 150 қалалардың қатарына кіріп отыр. Қызығушылық бар деген сөз. Яғни біз қазір жағдай жасау арқылы бұларды тартуға мүмкіндік алып отырмыз. Мына шетелдік компанияларда жұмыс істейтін неономат виза иелерінің Қазақстандағы экономикалық әсерін қалай бағалауға болады? Иә, өзіңіз атап өткендей, енді біздің болған бойынша 3,6 миллиардтай пайда әкелуін болжап отырмыз. Бұл егер алдағы уақытта бір 500 ғана сондай турист тартатын болсақ, олардан екі есе тартатын болсақ, екі есе артатын болады. Жалпы енді бұлардың туризм деген өзі сондай мультипликативті эффектісі бар ғой. Жалпы келген адам ол үй жалдайды, көлік жалдайды, сол жергілікті ресторандар және басқа да орындарға барып қосымша ауыз, қосымша қол қарастырады деген. Бір жағынан келген адамдар жергілікті жұмыс орындарына бір кедергі жасамайды. Себебі олар жұмыс басты, шетелде, басқа жерде өзі бір алшақта жұмыс істей береді. Сондықтан бұл шетелдік валютаның біздің еліміздің экономикасына келіп құйылу деген сөз. Яғни өте тиімді болу керек. Мына неономат визасын алуға қойылған 3000 долларлық кіріс талабы қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Бұл талаптың заманауи көшпенділерге қолжетімділігі қаншалықты?
Жалпы, бұл орташа есеппен алынған. Біз бұл визаны енгізер кезде басқа да бұны енгізіп қойған мемлекеттердің практикасын қарадық. Жалпы олардың орташа табатын қаржыларын және орташа шығындарын бәрін қарадық. Сол 50 мемлекеттің көбінесе жасаған тәжірибесіне сүйене отырып, осы $3000 деңгейіндегі табыс болуын талабын енгіздік. Себебі біздің бұл жаққа келіп, бұл жаққа тұрып, біздің экономикада пайда алып келу үшін белгілі бір енді шектеулер болу керек. Сондықтан да бұл әлемдік практикаға сай деп айтса болады. Және осындай алшақ фриланс болып істейтіндер және жаңа өзіңіз атап өткен мамандардың арасында әлемдік деңгейде біз мақсат тұтқан мемлекеттердің ішінде бұл орташа сумма болып есептеледі. Сондықтан да біз осыны таңдап қойдық. Жалпы мысал ретінде бір мемлекетті келтіре аласыз ба? Осыншама номад визасын ұсынды, осынша шетелдік азамат сонымен пайдаланды, жұмыс істеп жатыр. Осыншама қаражат көзі сол мемлекетке түсті дейтіндей. Жалпы бір нақты бір басқа мемлекетті басып айта алмаймын, бірақ бұл соңғы кездерде неономадтардың көбісін тартып атқан өзіне бұл Грузия, Түркия және Таиланд сияқты мемлекеттер. Олардың нақты қанша қаржы нетіп отырғаны белгісіз, бірақ жалпы әрбір адамның келіп, енді шетелдік, біздің экономика шетелден тапқан пайдасын осы біздің елде жарату, ол кәдімгі пайда. Кешірерсіз, мен бір нәрсені, маған бір нәрсені түсіндіріп берсеңіз. Егер ол шетелде жүріп, онлайн жұмыс істейтін болса, ол өзінің қаражатын қалай біздің елде жұмсайды? Жоқ, сіз мысалы қараңыз. Әлде мен дұрыс түсінбедім ба? Иә, сіз мысалы былай есейік. Енді бір мысалы дизайнер дейік, немесе IT маманы дейік, ол алшақта осылайынан қашықтықта жұмыс істей береді. Мысалы, негізгі оның жұмыс орны не Сингапур, не Ресей, не басқа мемлекет болуы мүмкін. Яғни ол қашықтықта жұмыстағаннан кейін ол белгілі бір елге байланбаған. Яғни Алматыда, не Ақтауда, басқа жерде тұрып, өз жұмысын істей береді. Және жаңағы өз ақысын карта арқылы алады. Ол жұмысқа барып, не жаңағы негіз жұмыс орны орналасқан не Ресейге, немесе басқа жерге барып, оған керек жоқ. Ол қашықтықтан берілген жұмысты оған істейді. Сонымен өзінің ақысын ай сайын алып отырады. Алған ақысын сол Ақтауда не Алматыда тұруға жаратады. Түсінікті. Даниэль Мырза, бізбен хабарласып, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Өкінішке орай, эфирдің уақыты шектеулі. Аман болыңыз, ісіңізге сәттілік тілейік. Жақсы, сау болыңыздар. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінде әлем бойынша 40 миллион адам заманауи көшпенді мәртебесіне ие. Олар қашықтан жұмыс істеп саяхаттайтын шетелдік туристер. Бір қызығы, мұндай азаматтардың қатары жыл өткен сайын көбейіп келеді. Бүгінде әлемнің 45 елі неономадтарға арнап арнайы виза түрін енгізген. Осылайша бұл мемлекеттер кәсіби біліммен тұрақты табысы бар азаматтарды көптеп тартуға тырысып бағуда. Әріптесім осындай елдердің бірсыпырасына шолу жасады, бірге зер салайық. Заманауи көшпенділер үшін тартымды тағы бір ел Германия. Бұл мемлекет шетелдік туристерді технологиялық мүмкіндіктермен, стартаптармен қызықтырады. Сондықтан жұмыс пен демалысты қатар алып жүремін дейтін шетелдіктер үшін ел билігі фрилансер визасын іске қосқан. Бұл бағдарлама арқылы заманауи көшпенділер визаны 3 жылға дейін рәсімдей алады. Бұдан бөлек фрилансерлерге неміс компанияларында жұмыс істеуіне рұқсат етіледі. Неономад визасын қазақстандық туристер арасында танымал Таиланд елі де ұсынады. Өмір сүру арзандығымен, бай мәдениетімен, қонақжай халқымен әйгілі бұл мемлекет қашықтан жұмыс істеп саяхаттайтын азаматтарға барынша жағдай жасауға тырысқан. Осылайша ел билігі Таиландта жұмыс істемей-ақ шетелде қашықтан жұмыс істейтін азаматтарды тартуға ден қойып отыр. Таиландтың цифрлық көшпенділерге арналған визасы Long Term Resident Visa деп аталады. Бұл бағдарлама цифрлық мамандар мен жоғары білікті жұмысшыларға, сондай-ақ олардың отбасыларына Таиландта ұзақ уақытқа қалуға мүмкіндік береді. Өтініш берушілер ай сайынғы табысын растауы керек. Сонымен қатар цифрлық көшпенділерге арналған визаға өтініш беру үшін үміткердің кем дегенде 5 жылдық жұмыс тәжірибесі және магистр дәрежесі немесе жоғары кәсіби білімінің болуы талап етіледі. Ғани Мұқашұлы, 24 кезет.
Neonomad vizasımen qatar elimizde IT salasындағы мамандарға арналған digital nomad визасы да жүзеге асырыла бастады. Бұл да мемлекет басшысының тапсырмасы аясында жүзеге асып жатқан жоба екенін естеріңізге салайық. Және осы турасында толығырақ бізбен тікелей байланысқа шығып отырған Астана Хаб қатысушыларын қолдау кеңсесінің директоры Талғат Маратовпен кеңірек әңгімелессек. Талғат Маратұлы, кеш жарық. Бізді жақсы естіп көріп отырсыз ба? Иә. Жақсы, рахмет. Талғат Маратұлы, қазіргі таңда мына Қазақстандағы цифрлық инфрақұрылым халықаралық деңгейде бәсекеге қабілетті ме? Digital Nomad виза бағдарламасы сәтті іске қосылып жатыр және ол Грузия, Армения, Германия, Португалия және басқа да цифрлық көшпенділер арасында танымал бағыттарға айналған елдердің үздік тәжірибелерін бойына сынады. Бұл Қазақстанда жоғары білікті мамандар үшін тартымды орынға айналдырып, алдыңғы қатарлы елдердің тәжірибесіне сүйене отырып, отандық IT саласының дамуына ықпал етеді. Қазіргі таңда елдер цифрлы көшпенділерді тартуға белсенді түрде күш салып жатыр. Себебі бұл олардың цифрлық экономикасына пайда әкеледі. Қазақстанда цифрлы көшпенділер үшін жұмыс істеуге қажетті жағдай бар, жеткілікті. Жақында Еуропадан келген цифрлы көшпенді біздің елде болған кезінде Қазақстанның жағдайларын жоғары бағалады. Олар ол инфрақұрылымның ыңғайлы екенін, жоғары жылдамдықты, интернеттің қолжетімділігін және жергілікті тұрғындардың қонақжайлығын айтты. Мұндай пікірлер Қазақстанның цифрлы көшпенділер үшін тартымды орын екенін көрсетеді. Бұл біздің экономикамызды дамытуға және жаңа идеяларды енгізуге көмектеседі. Жақсы, рахмет. Мына Digital Nomad визасының екемді режимі бойынша визаны ұзарту және алу рәсімдерінің жеңілдіктері қандай? Осы Nomad виза бағдарламасы бойынша, Digital Nomad виза бағдарламасы бойынша виза алу және оны ұзарту рәсімдері онлайн жүзеге асырылады. Мамандар көп мәрте қолданылатын визаны бір жылға дейін ала алады және содан кейін оны жеңіл түрде ұзартуға мүмкіндік бар. Бұл уақытты үнемдеуге және процесті оңайлатуға көмектеседі. Сонымен қатар бағдарлама цифрлы көшпенділерге Астана Хаб сияқты құрылымдар арқылы кәсіби қауымдастыққа қолжетімділікті ашады. Бұл оларға байланыс желісін кеңейтуге, іс-шараларға қатысуға және жергілікті және халықаралық мамандармен тәжірибе алмасуға мүмкіндік береді. Енді осы IT мамандарына арнайы виза ашылып отқаннан кейін тағы да бір сұрақ туындайды. Осы Digital Nomad виза бағдарламасы Қазақстанның ішкі IT саласын дамытуға қалай ықпал етеді? Бағдарламасы Қазақстанға жоғары білікті шетелдік мамандарды тартатын болады. Бұл ішкі IT саласының дамуына оң әсерін тигізеді. Шетелдік мамандардың тәжірибесі мен білімі қазақстандық IT кадрлардың кәсіби деңгейін көтеруге, технологиялық экожүйенің дамуына және жаңа стартаптардың пайда болуына септігін тигізеді. Бағдарламаның салықтық немесе басқа да қаржылық жеңілдіктері бар ма? Осы Digital Nomad виза бағдарламасы салық жеңілдіктерді қамтиды. Әсіресе Астана Хаб экожүйесіндегі IT стартаптарға арналған преференциялар салық мөлшерлемелерін іс жүзінде нөлге дейін төмендетеді. Егер цифрлы көшпенді өз стартабын ашуға шешім қабылдаса, оған Астана Хаб акселерациялық бағдарламалары көмекке келіп, бизнесін жаңа деңгейге көтеруге мүмкіндік береді. Бұл шаралар Қазақстанды шетелдік мамандар үшін қаржылық тұрғыдан тартымды етіп, олардың жобаларын сәтті дамытуына ықпал етеді. Қазақстанда тұру және жұмыс істеу шетелдік мамандар үшін қандай қосымша артықшылықтар ұсынады? Қазақстанда шетелдік цифрлық көшпенділер үшін жайлы жұмыс істеуге және тұруға кең мүмкіндіктер қарастырылған. Мысалы, Астана Хабтың халықаралық рефералдық бағдарламасы Қазақстанға шетелдік IT компанияларды алған. Бұл елдің IT экожүйесінің дамуына және шетелдік инвестициялардың өсуіне ықпал етеді. Бағдарлама Digital Nomad мамандарының қосалғанда жеке тұлғаларға, коннекторларға дейміз оны, Қазақстанда цифрлық технологиялар орталығы ретінде таныстырып, шетелдік IT компаниялар мен басқа да Digital Nomad мамандарды тартуға қатысуға мүмкіндік береді. Олар осы қызмет үшін қаржылық сыйақы ала алады.
Да, Digital Nomad виза бағдарламасын дамыту бойынша тағы да қандай бір жоспарлар бар ма? Енді алдағы бірнеше айда қатысушылардың пікірлер жинаудың жоспарлап отырмыз. Бұл бізге не жақсы жұмыс істеп тұрғанын және қай бағыттарды жетілдіру керегін түсінуге көмектеседі. Сонымен қатар жұмыс және демалыс үшін инфрақұрылымды жасарту, жаңа коворкингтер ашу және тұрақты интернетпен қамтамасыз ету маңызды. Біз виза шарттарын икемді болуы, оның ішінде ұзарту мүмкіндігі цифрлы көшпенділер үшін маңызды екенін түсінеміз және осы бағытта жұмыс істейміз. Осылайша біздің мақсатымыз цифрлы көшпенділер үшін ыңғайлы жағдай жасау, бұл жергілікті экономика және мәдениетке пайдасын тигізеді. Сондай-ақ бағдарламаның сәтті іске асуы Қазақстанның халықаралық IT нарығында танымалдығын арттырып, елді цифрлық мамандар үшін тартымды орынға айналдырады. Талғат Маратұлы, студиямызбен хабарласып, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз, ісіңізге сәттілік тілейік. Эфирде Prime Time жұмысымызды одан әрі жалғастырайық. Қарағанды қаласындағы құрылыс алаңында бір жұмысшы биіктен құлап қаза тапты. Оқиға жаңадан салынып жатқан зауыт аумағында болған. Қазір еңбек инспекциясы тарапынан құрылған комиссия тексерісті бастады. Оның құрамында мемлекеттік еңбек инспекторы, жұмыс беруші, кәсіподақ және жұмысшылардың сенімді өкілдері бар. Бұл оқиға қатысты полиция қылмыстық іс қозғады. Еске салайық, бұған дейін Қарағандыда салынып жатқан тұрғын үй кешенінде лифті құлап бір жұмысшы қаза тапқан еді. Сол оқиға кезінде ауыр жарақат алған екінші жұмысшы аурухананың жансақтау бөлімінде көз жұмды. Монтаждау дәнекерлеу жұмыстарының кезінде жоғарыдан мердігерлік компанияның жұмыскері құлаған болатын. Сол себепті қазіргі уақытта Қарағанды облысы бойынша еңбек инспекциясының департамент тарапынан арнайы тексеру комиссиясы құрылып, оның нәтижесі бойынша осы жазатайым оқиғаның себептері мен мән-жайлары анықталатын болады. Еңбек кодексі бойынша өзінің мерзімі болады, яғни 10 күннен, 10 жұмыс уақыты күннен 30 жұмыс уақыты күннен дейін болуы мүмкін. Түркістан облысында экстремистік ұйым мүшелері ұсталды. Олар шетелдік радикалды уағызшылардың дәрістерін интернет ресурстар арқылы таратқан. Қазір Хизб-ут-Тахрир деп аталатын қозғалысқа қатысы бар деген күдікке ілінген 10 азаматқа сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Топ басшысы бұрында тыйым салынған діни экстремистік бірлестіктің қызметіне қатысқаны үшін сотталғаны белгілі болды. Күдіктілердің үйінен теріс діни әдебиеттер мен басқа да заттай айғақтар табылды. Алматы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі талғарлық Хасан Қасымбаевтың қамауға алынғанын растады. Оған 2021 жылы бір азаматтың денсаулығына ауыр зақым келтіріп, оны ұрлап кетті деген айып тағылды. Күдікті уақытша қамап ұстау абақтысына жабылды. Қазір кешенді тергеу жүргізіліп жатыр. Материалдар сотқа жолданды. Тергеу тексеру барысы облыстық полиция департаменті басшылығының жіті бақылауында, деді департаменттің ресми өкілі Меруерт Марикова. Елімізде дропперлерге қылмыстық және әкімшілік жаза қолдану көзделіп отыр. Себебі бұлар жеке тұлғалардың шотынан ұрлаған ақшаны өзінің банк картасы арқылы өткізуге көмектесетін қылмыскерлер. Ішкі істер министрлігі жыл басында арнайы жұмыс тобы құрылғанын мәлімдеді. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы сондай-ақ қылмыстық кодекске тиісті өзгерістер енгізілмек. Қазір жаңа нормалар мемлекеттік органдарда талқыланып жатыр. Елде бұған дейін дропперлердің көмегімен іске асқан қылмыстар бойынша 200 сот шешімі қабылданды. Қылмыскерлерден 200 миллион теңгеден астам шығын өндірілді. Шымкентте Қарасан індетінің бұрынғы ошақтары санитарлық қорғауға алынбағаны белгілі болды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдері сыртқы талдау жұмыстарын жүргізіп, вирус көмілген жердің қауіпсіз екеніне күмән келтірген. Алайда ветеринарлық мамандар жағдай тұрақты, алаңдауға негіз жоқ дейді. Тақырыпты тараптарды тыңдап айтқан тілшіміз Нұрсұлтан Мұхамеджан тарқатсын. Биіктігі 1,5 метр болатын бетондалған мына қоршау ішіне қауіпті ауру жұқтырған ірі қаралардың өліксесі көмілген. Қарасан вирусының ошағы да дәл осы аумақ. Сыртындағы жазба әрең көрінгенімен 1968 жылы тұрғызылғанын аңғаруға болады.
Индет ошағына Көкбұлақ тұрғын алабы тым жақын орналасқан. 50 жылда халық саны өсіп, жаңа учаскелерді көбейді. Сондықтан жергілікті тұрғындар бұл маңда егін егіп, жиын терімнен соң мал жаюға үйреніп қалған және аурудан келер қауіп жоқ екеніне де сенімді. Жылдан жылға ауылымызға үйге үй қосылып жатыр, жанымызға жан қосылып жатыр, ауылымыз өсіп келіп жатыр. Өте қауіпті болса, біріншілі жақындатпайтын шығар енді мемлекетімізді қарап қалмас. Өкінішке қарай қала аумағында тіркелген 8 бірдей індет ошағына қатысты қауіпсіздік талаптары бұзылғаны анықталды. 1 шақырым болатын радиуста егіс алқабынан бөлек қоражайлар мен өндіріс орындары тұрғызылғаны белгілі болды. Осыған байланысты Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдері санитарлық қорғау аумағы қатаң сақталу керегін мәлімдеді. Талдау қорытындысы бойынша жергілікті атқарушы органдарды халық үшін жағымсыз салдардың жол бермеу бойынша ұйымдастырушылық басқарушылық шешімдері кешені қабылдау ұсынылды. Биыл көктем мен күз айларында індет ошақтарындағы топырақтан 23 рет зертханалық сынама алынған. Ветеринарлық мамандар оның қорытындысы теріс нәтиже көрсетіп, қауіп белгілері байқалмағанын айтады. Ал санитарлық қорғау аумағын сақтауға бұрын салынған нысандар кедергі болып тұр дейді. 1 километр жаңағы радиус шеңберінде ешқандай ол жер тұрғын үйлер жаңағы бір қоражай аумақ болмау керек. Оған дейінгі болған нысандарды біз оны көшіре алмаймыз ғой. Біз ең бастысы өзіміз жаңағы ошақ шыққан аумақты санитарлық талап сай қоршап қойдық. Жергілікті бюджеттен ауру ошақтарына зертханалық талдау жасау үшін 1 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Сонымен қатар бұл ақша қоршауды күтіп ұстау мен тұрғындарға ақпараттық түсіндіру үшін жұмсалады. Ал антикордың нұсқауын орындау үшін бірлескен жиын өткізіп, мәселенің мән-жайын талқылау жоспарланды. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, 24 KZ, Шымкент. Ал Семей тұрғындары қаладағы жарық мәселесіне шағымданып отыр. Көшелерде жанбай тұрған шамдар көп. Оларды жөндеуге және ауыстыруға бюджеттен қомақты қаржы бөлінгенімен атқарылып жатқан жұмыс көңіл көншітпейді дейді тұрғындар. Қала түнде қараңғылық құрсауына енеді. 2 жыл бұрын 6700 шам іске қосылу керек болған, бірақ оның жартысы ғана жұмыс істеп тұр. Тұрғындардың базынасы қашан шешіледі? Тілшіміз тарқатсын. Уақыт бір сағат кейінге шегерілгендіктен шығыста күн ерте батады. Тас қараңғы көшелермен жүру қариялар мен оқушыларға қиынға соғып отыр. Тұрғындар тал түсте кеш батқанымен қоймай, қаладағы шамдардың жанбай тұрғанына өкпелі. Общий жиыны 70-80 стол болатын болса, соның бақандай 13-ші жанбайды уже көшенің. Сол әлімгіден ауыстырылмай жатыр. Сол осы лампочкалардың, жарықтардың мәселесін шеше алмай жүрміз. Бір жарым жылдай болды шеше алмай жүргенімізге. Көп жерде жарық өте освещение аз. Балалар кешке жақын сабақтан қайтқанда өте қараңғы. Қазір тем более сағатта арта жыл шыққандықтан ерте қараңғы батады, сағат 3-тен кейін уже. Тұрғындардың базынасын айтып, бұл сұрақты Абай облысының әкімі Нұрлан Ұранхаевқа қойдық. Аймақ басшысы бүгін елордадағы орталық коммуникациялар қызметінде тілшілердің алдына шықты. Өңір басшысы қазірдің өзінде 140 көшеде жарық жоғын растады. Айтуынша, Семей көшелеріндегі шамшырақ әлі күнге дейін Шығыс Қазақстан облысындағы мемлекеттік жекеменшік әріптестігіне тиесілі. Қазір бұған қатысты құжаттар реттеліп жатыр. Әкім мәселенің жақын арада шешілетінін айтты. Это проблема с 2020-2021 года длится. Бұл мәселе 2021 жылдан бері жалғасып келе жатыр. 3000-ға жуық шам жанбай тұр. Бұл Шығыс Қазақстан облысындағы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің теңгерімінде болған. Қазір бұл мәселе бойынша сот ісі жүргізіліп жатыр. Ол бізге де әсер етеді. Өйткені келісімшарт сонда жасалған. Жақын арада байқау жариялаймыз. Яғни 15 қарашадан кейін бірден жарықтандыру жұмыстары басталады. Нұрлан Ұранхаев өз баяндамасында 25 жыл ішінде өңірдің инфрақұрылымы тұралап қалғанын айтты. Қазір тозған дүниені жаңарту жалғасып жатыр. Ең маңызды мәселе жылы жабыта. Облыс бойынша 18,5 миллиард теңгеге 28 жоба іске асырылуда. Биыл республикалық және облыстық бюджеттен 9,2 миллиард теңге бөлініп, 27,5 километр жылу желісі мен 17 жылу көзі жөнделді. Нәтижесінде жылу желілерін тозу көрсеткіші 64%-дан 59%-ға дейін төмендеді. Келер жылдық жұмыстар нәтижесінде бұл көрсеткішті 57%-ға дейін азайту көзделуде. Бүгінде Абай облысында 20,000-ға жуық адам баспана кезегінде тұр. Тұрғындардың баспана базынасын шешу жалғасады. Әкімнің айтуынша 39 көппәтерлі және жеке тұрғын үй құрылысы жүргізіліп, 2100 отбасын үймен қамту көзделіп отыр. Алдағы 3 жылда тағы 148 көпқабатты тұрғын үй салу жоспарланған. Бұл өз кезегінде 7000-дай отбасын баспанамен қамтуға мүмкіндік береді. Айнұр Қуатқызы, 24 KZ.
Ақмола облысында биыл 16 ауыл орталықтандырылған су жүйесіне қосылды. Оған ел қазынасынан 10 миллиард теңге жұмсалды. Әсіресе қаладан шалғай орналасқан елді мекендерге баса көңіл бөлініп отыр. Ал халқы аз, шағын 48 ауылға су тазарту станциялары орнатылды. Аймақтағы ауыз су мәселесі түбегейлі шешімін қашан таппақ? Аймақтағы әріптесім Абзал Балтабаев әңгімелеп берсін. Қарузек ауылының тұрғыны Кеңес Жанабаев осы уақытқа дейін тіршілік нәрін тасымалдап тұтынып келген. Қазір бұл азаптан толығымен құтылдық дейді. Себебі зейнеткер ауыз суды үйіне дейін кіргізіп алған. Су келгеннен кейін үйде мына үлкендер үшін, мен сияқты пенсионерлерге өте әдемі болып тұр қазір. Далаға көп самы жүре қоймаймыз. Я үйдің ішінде сол бәрі жуынатын да орын, несте бәрі үйдің ішінде. Бұл үлкен жеңілдік болып тұр біз үшін. 2000-ға жуық тұрғыны бар Қарузек ауылы қазір толығымен орталықтандырылған суға қосылды. Ауыл ел бесігі жобасы аясында құрылыс жұмыстарына 254 миллион теңге бөлінген. Осылайша жергілікті халықтың көп жылғы арманы орындалды. Когда воды не было, конечно, нам было тяжело. Су болмаған кезде қатты қиналдық. Көбі үйлерінің жанынан құдық қазды, бірақ оның суы ащы болып, тұтынуға жарамсыз болды. Қазір осы қиындықтың бәрі артта қалды. Үйге су кіріп, қуанып жатырмыз. Бұланды ауданы бойынша биыл Қарузектен бөлек Айнакөл ауылына да су тартылды. Макинск қаласындағы ауыз су мәселесі шешіле бастады. Қазір аудан орталығындағы тозығы жеткен су құбырлары ауыстырылып жатыр. Ал жергілікті шенеуніктер келер жылы ауылдарды 100% сапалы ауыз сумен қамтуды көздеп отыр. 60% ауылды мекендерде сумен қамтамасыз етілді. Ендігі жылға 40% қалады. Оның проект сметный документациялары бар. Енді при финансирование ол 25-ші жылы 100% сумен қамталады деп болжарлап отырмыз. Ал облыс бойынша биыл осы бағытта 68 жоба жүзеге асырылып жатыр. Оның 30-ы жыл соңына дейін аяқталады. 2025 жылы осы қалған 38 жобаны жүзеге асырамыз. Бұдан бөлек жаңа 29 жоба қолға алынбақ. Ал халық аз шоғырланған ауылдарға су тазартқыш блок модулін орнатып жатырмыз. Биыл 48 орнатсақ, келер жылы да 48 станция қоюды көздеп отырмыз. Қазір өңір тұрғындарының 96% сапалы ауыз сумен қамтылған. Жергілікті билік өкілдері алдағы бірер жылда су мәселесін түбегейлі шешуге сенім білдірді. Абзал Балтабаев, Виктор Полян, Ақмола облысынан 24 кезет. Алматы облысының Кеген ауданындағы Қарашатқалға алдағы уақытта әйнектен аспалы көпір салынады. Ел аузында көртоғай аталып кеткен бұл жер Көлсай көлдеріне апаратын күре жолдың бойында орналасқан. Биылғы жылдың 9 айында Көлсай мен Қай... 400 квадратты аялдаған. Сол себепті жергілікті бюджеттен 60 миллион теңге бөлініп, онда электр желісі тартылды. Инвесторлар шатқалға шыны көпір, ойын сауық алаңдарын, мейрамхана мен қонағы және глэмпингтер салуды жоспарлап отыр. Жалпы оны 2 миллиард теңге болатын бұл жоба 2025 жылдың 4-ші 90-ды толық жүзеге асады. Павадышный қалашық салынады, 3 коттедж, 3 ресторан болады. Ал қазақ өзіміздің байтқанда дәстүрімізді көрсетеміз, ала қаласа, осы 5,5 гектарын жердің ішінде және қосымша мынау аспалы экстремалды туризмді жақсы көретін адамдарға аспалы көпір салынады. Сондықтан мынау шетелден келген кісілерге 2-3 күндік мына жерде байтқанда турлар дайындауға дайынбыз. Абай облысында 3 тәулікте жол ережесін бұзған 700-ге жуық тұрғын ұсталды. Оның жетеуі көлікті мас күйінде басқарған. Сондай-ақ жауапқа тартылғандардың басым бөлігі жылдамдықты асырып, жаяу жүргіншілерге жол бермегендер. 180 адам белгіленбеген жерден өткен үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Балаларды көлікке арнай орындықсыз отырғызғандарға да хаттама толтырылды. Жалпы Семейде жол апаты 2 есе көбейіп отыр. Жыл басынан бері 500-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелген. 34 жағдай жаяу жүргіншілер жол бермеу, 9 жағдай мемлекеттік тіркеу нөмірі жоқ көлік құралын басқару, аталған құқық бұзушылар жол берген барлық жүргіншілер мен жаяу жүргіншілері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Түркістан облысының Сайрам ауданында Таза Қазақстан экологиялық акциясы көшет егуге арналды.
Şarağa audan ardagerleri, deputatlar, mekeme kizmetkerleri, bilim beru uyumdarı men din ökülderi atsalıstı. Badam Orman jäne janvarlar älemin korgoo mekemesinden alınğan 13,000 tüp köşet märtöbe alaŋı men mektep aulalarına otırgızıldı. Budan bölek tabiğat janaşırları özlerine bekitilgen aumaqtı tazartıp, abattandıru jumıstarın jürgüzdü. Ауданның экологиялық ахуалын жақсартуға арналған шара алдағы аптада да жалғасын таппақ. Құрметті көрермен қауым, студиямызға бүгін келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.